Қазақ Грильдің осындай бізге жасаған сыйы әрине бағаланады. Сондықтан мен еңбектеріңізге береке тілеймін. Сіздерге ас болсын. Көргенімізге қуаныштымыз. Дәм бұйырған екен. Ал ас болсын. Сіздерге Қазақ Гриль компаниясынан жалынды сәлем. Менің атым Медет, мен жеткізу қызметкері болып табыламын. Және де сіздерге өз шырынында ұлттық пісірілген қойдың дәмді етін ұсынғанымызға қуаныштымын. Біздің тағам тек жақсы. Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмын ала ғұмырын бер, бөлінгенде бөрі жейді, бөрі күндер, бөрі күндер. Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмын ала ғұмырын бер, бөлінгенде бөрі жейді, бөрі күндер, бөрі күндер. Біздің тағамның дәмін татып, нағыз рахатын сезініңіздер. Астарыңыз дәмді болсын, өмірлеріңіз мәнді де сәнді болсын. Осындағы әр адамның үйінде осындай жақсылықтар, қуаныштар, жеңісті, табысты күндер мәңгі болсын. Әмин. Біз